Үкімет басшысы Серік Ахметов бүгін жұмыс сапарымен Ресейге барды. Сапар аясында ресейлік әріптесі Дмитрий Медведевпен екіжақты кездесу өткізді. Сауда-экономикалық байланыстарды, энергетика, көлік және ғарыш саласындағы әріптестікті және кедендік одақпен бірыңғай экономикалық кеңістік шеңберіндегі қарым-қатынасты бекітуге байланысты көптеген мәселелерді талқылады. Бұдан соң ресейлік Эра ГЛОНАСС жүйесінің жұмысымен танысты. Бұл жүйе жол көлік және басқа да апатты жағдайларда құтқару қызметтерінің жұмысын жеделдетіп, уақытты үнемдеуге бағытталған. Тың тақырыпты тереңірек зерттеп көру үшін көлік және коммуникациялар министрлігінің жетекшілігімен арнайы жұмыс тобының құрылып жатқанын хабарлады. Қазіргі кезде өзіміз білеміз, жалпы дүние жүзінде бірнеше осындай жүйелер қалыптастырып жатыр. Сондықтан біздер бүкіл тәжірибені алып, қарап, қарастырып, сосын өзіміздің шешім қабылдайтын боламыз. Мен ойымша жұмыс тобының жұмыс нәтижелері келесі жылдың 1-90-ында жарияланатын болады. Серік Ахметов Сколково инновациялық орталығында да болды. Мұнда технопарктың жұмысымен танысып, энергетика, ғарыш және ақпараттық технологиялар саласында іске асырылып жатқан бірнеше жобаның барысын байқады. Орталықтың базасы негізінде қазір екі елдің бірнеше бірлескен жобасы іске асып жатыр. Сотрудничество между Россией и Казахстан в области развития и поддержки инновационных проектов. Қазақстан мен Ресей елдерінің арасындағы инновациялық технологияларды дамыту мен қолдау саласындағы әріптестікті арттыру туралы жан-жақты пікір алмастық. Біздің тараптар негізінен электр энергетикасы мен мұнай-газ кеніштерін өңдеу жұмыстарына инновациялық жаңа технологияларды қолдану мәселесіне ықылас танытып отыр. Біз таяу уақытқа арналған іс-қимыл бағдарламасын және негізгі мақсаттар мен міндеттерді айқындайтын бірлескен хаттама дайындау туралы уағдаластық.